Лондонда нәсілшілдік пен зорлық-зомбылыққа қарсы шеруге шыққандар полициямен қақтығысып қалды. Тұрғындар полиция қолынан қаза тапқан афроамерикалық Джордж Флойдты қолдау мақсатында Гайд бағынан бастап парламент алаңына дейін шерулетті. Наразы топ Ұлыбритания премьер-министрі резиденциясының алдына келгенде тәртіп сақшыларының тосқауылына тап болды. Наразылық білдірушілердің көпшілігі бетпердемен қолғап киіп жүр. Бұған қоса полицейлер оларға бір-бірінен 2 метр алшақ болуға шақырды. Әлеуметтік арақашықтықты сақтау үшін қолдарын созып жүруді талап етті. Бірақ бұл мүмкін емес еді. Өйткені жиналғандар саны өте көп. Нәсілі мен діні саяси ұстанымы бөлек мыңдаған адам. Олардың көбі 30-ға да толмаған жастар. Қолдарында қаралардың өмірінің маңызы бар. Әділдік жоқ жерде бейбітшілік жоқ деген ұрандар. Адамдардың кейбірі күре жолдың бойына жата кеткен. Осылайша да өз наразылықтарын білдіруде. Бәріміз тірі жанбыз. Бізге қырын қарағанды қаламаймыз. Қазір 2020 жыл. Бірақ қара нәсілділерді адам ғұрлы көрмейді. Олар өліп жатыр. Бұл өзгеріс уақыты. Бүкіл әлемнің осы проблемаға деген көзқарасын өзгертуіміз қажет. Біз бірге күресуіміз керек. Шеруге шыққандар қаланың басты көшелерін жауып тастады. Соның салдарынан ұзын сонар көлік кептелісі пайда болды. Ал жүргізушілер өздерінің халықпен бірге екенін белгі беру арқылы білдіріп жатты. Қара нәсілді халыққа бостандық пен әділдік керек. Полиция қызметкері тізесімен тұншықтырып өлтірген Джордж Флойд ақшта қайтыс болды. Ол британиялық қара нәсілді Шон Рикпен тағдырлас десе де болғандай. Шон 11 жыл бұрын полицейлердің озбырлығы нәтижесінде көз жұмған еді. Оның әпкесі премьер-министрмен кездесуді талап етеді. Мен Борис Джонсонның Ұлыбританиядағы барлық өлімдерді жіті зерттегенін қалаймын. Тергеу шаралары ашық түрде өтуі тиіс. Отбасылар әділдік жоғынан зардап шегіп отыр. Алғашқыда алаңдайтында ештеңе де байқалмаған болатын. Полицейлер шерушілермен емен жарқын әңгімелесіп, оларды қолдайтындықтарын айтып жатты. Қақтығыс бәзбіреулер бөгетті бұзып, Ұлыбритания премьер-министрінің резиденциясына бет алған кезде басталды. Лондондық полицияның мәлімдеуінше 4 адам қамауға алынған. Мұндай наразылық шаралары Ұлыбританияның басқа қалаларында да ұйымдастырылды. Тағы бір шеру алдағы сенбіге жоспарланып отыр. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.